Нұр Отан мен Францияның халық қозғалысының одағы үшін партиясының идеологиясы бір. Француз әріптесімен кездесу барысында Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбек осылай деп мәлімдеді. Нұр Отанның саяси доктринасы мен халық қозғалысының одағы үшін партиясының тұғырнамасында адам, бостандық, әділеттік пен заңның үстемдігі, дәстүр мен отбасы негізгі құндылық болып белгіленген. Оның сыртында екі партияда стратегиялық құжаттарда ел келешегі үшін тарихи жауапкершілік алған. Кездесу барысында тараптар партия аралық байланысты нығайту мәселесін қозғады. Өзіңіз білетіндей, біздің кен съезімізде Нұр Отан жаңа саяси доктринасын қабылдады. Сол кезде біз Нұр Отанның жалпы саяси платформасын центризм деп атадық. Соның арқасында біздің екі партиямыздың арасында қарым-қатынас арадан да тереңдететін болады деп ойлаймын.